Айгүл Орынбек Ақтауда үш баласымен бірге өзіне қол салған ер азамат туралы. Бұл өлім жемқорлардың мойнында. Кеше ғана Маңғыстау облысында ер адам үш баласымен қоса асылып өлді деген ақпарат шыққан болатын. Осыған байланысты қоғам белсендісі әрі танымал заңгер Айгүл Орынбек Фейсбуктегі парақшасында өз ойын жазған болатын. Бұл қиыншылықты көргенше ұрпағымен кете салғаным дұрыс деп шешім қабылдаған шығар. Кім біледі? Енді оның бәрі бір Аллаға ғана мәлім. Жалпы адамды қаралағанға ұстамыз ғой. Бірақ мына оқиға ешкімді ақтауға да келмейді. Екеуінде де тұрақты жұмыс болған деп кімдерді ақтап алғыларын келіп жатыр. Тұрақты жұмысы болған 40-қа жақындаған еркекте неліктен баспана жоқ? Үш баласымен неге пәтерде өмір сүрген? Отбасылық кекілжің не үшін болған? Әйел не үшін ажырасқысы келген? Бұның бәрін зерделіп жатқан біздің идеологиялық отбасылық институт жоқ. Мұнайдың үстінде отырып, азғантай ғана халқымызды баспанамен қамтамасыз ете алмай отырмыз. Банктердің жағдайын жасап, оларға жыл сайын миллиардтап қайтарымсыз ақша салғанша, сол миллиардтарды халықтың есепшотына салғанда, халық бұлай баспана жүрмеседі ғой. Әрине, тұрақты баспана жоқ отбасы да кекілжің, ұрыс-керіс болады. Қуғын баршылық бәрінің жанына батып барады. Тұрақты жұмыстың бар болғанын қайтеміз. Алып отырған айлығы тамақ пен пәтері қажетпей жатса. Бүгінгі өлім 30 жыл бойы жөні шіріткен жемқорлардың мойнында. Қан жібермейді, әсіресе жасқан. Үкімет, оян деп жазды Айгүл Орынбек. Сұмдық жағдай. Маңғыстау облысында әкесі үш баласын дарғасып өлтіріп, өз-өзінде дарғасқан. Маңғыстау облысы Мұнайлы ауданында үш бала мен ер адамның мәйіті табылды деп хабарлайды полиция кезет. 11 желтоқсан күні кешкі сағат 7:45-те Мұнайлы полиция бөліміне Мұнайлы ауданында 4 мәйіт табылды. Олардан асылып көз жұмғандығы анықталған хабарланған. Полиция үйден асылып өлген 38 жастағы ер адам, сондай-ақ 8, 4 жастағы және 10 айлық балалардың денесін тапты. Тексеру барысында аудиожазба анықталды. Ол әйеліне өлетінін және балаларын өзімен бірге алып кететінін айтқан. Бұл оқиға отбасылық жанжалдан кейін туындаған және ерлі-зайыптылардың ажырасқалы жатқандығы белгілі болды. Ерлі-зайыптылардың екеуінде де тұрақты жұмыс орны болмаған. Полиция қылмыстық іс қозғады. Тергеу мүддесі үшін өзге ақпараттар жария етілмейді. Көршілерінің айтуынша, олар қарапайым, тыныш отбасы болған. Ерлі-зайыптылар наубайханада жұмыс істеген. Көрші ретінде жақсы адам болды. Балалары, күйеуі, әйелі жақсы болып көрінді. Олардың қайсы жұмыс деген білмеймін. Көлікпен жүретін. Әрине, бұл жан түршігерлік жағдай барлығымызды шошытты дейді көршісі Елизавета Музыка. Қазақстан психологтары қауымдастығының президенті, Алматыдағы медициналық психологиялық мәселелер орталығының директоры, отбасылық мәселелермен жұмыс істейтін маман Владимир Стеблянкадан осындай жан түршігерлік әрекеттердің себебін сұрады. Маманның айтуынша, отбасындағы мәселелер ертерек туындаған анық, бірақ оларға тиісті мән берілмеген. Мен барлық жағдайды білмеймін, бірақ адамда психикалық бұзылыстың белгілері анық. Бұл бақыланбайтын агрессия. Ал отбасылық жанжал қосымша себеп болған. Шын мәнінде мұндай әрекетті тек психикалық ауру адам ғана істей алады. Үш баланы салқынқандылықпен өлтіру психикалық патология екені айдан анық. Мұндай әрекеттер сандырақтаған күйде жасалады. Ал мұны туыстары бұрыннан көру керек еді және алдын алу шараларын жүргізуге тиіс болатын. Бұрында оның қандай да бір орынсыз мінез құлық көрсеткені анық және мұны есте ұстаған жөн еді дейді психолог Стеблянко. Оның айтуынша, ерлі-зайыптылардың бірінің тарапынан бақылаусыз агрессия болған жағдайда мамандандырылған көмекке жүгіну қажет болатын. Ондай адамдардың төңірегінде ұрыс шығарудан аулақ болған жөн, өйткені олар көбінесе орынсыз әрекет етеді. Әрине, жанжалдар отбасында жиі болады, бірақ мұндай нәтижелермен аяқталмайды, өйткені көбіне психикасы сау адамдар адекватты мінез құлықпен қиын жағдайлардан шығады. Олар ашуланады, тіпті шабуыл жасауы мүмкін, бірақ одан әрі бармайды. Бұл жағдайда психопатия болуы мүмкін. Бұл мінездің патологиялық тұжырымдамасы. Ол өз-өзін басқара алмаған болуы керек. Мұндай адамдарды тиісті медициналық мекемеге жеткізіп, дер кезінде оқшаулауға жет деп атап өтті психолог маман. Психолог психикалық бұзылыстың жарқын белгілерін атап кетті. Біріншіден, кейбір сандырақ ойлар болуы мүмкін. Мысалы, алдамшы қызғаныш. Әрине, қызғаныш қалыпты сезім. Бірақ ол белгілі бір әлеуметтік шеңберде пайда болады және адам өлтіру сұмдықтарын жиі тудырмайды. Әдетте бұл жерде стационарлық емдеу қажет, себебі тек психологиялық көмек жеткіліксіз. Сондықтан да оны уақытында анықтай білу керек.
Ал егер шынмен психикалық патология болса, оны емдеп, оны осы күйден шығаруға көмектесіп алдын алу керек. Немесе, соңғы шара ретінде ажырасып кеткен жөн деп сөзін түйіндеді психолог маман Владимир Стеблянко. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.